Бұл үдеріс бүгінде дәстүрге айналған әр мереке сайын партиялықтар нәзік жандарға көңіл бөліп, оларды қуантып ерекше көңіл күй сыйлайды. Ақжолдықтардың пікірінше, әйел аналар отбасының ұйтқысы болып қана қоймай, ұлттың өсуіне елдің дамуына үлес қосуда. Алтымен партия өкілі Валерий Власов пен еріктілер Райгүл Тасболатова тосын сый жасады. Бүгінде жалғызбасты ана санатындағы Райгүл үш баланы бағып қағып отыр. Алғысым шексіз. Рахмет сіздерге. На біз солнечный орасын волонтерларына үлкен рахметімді. Алғысым шексіз, көп көмек алдым солардан. Бұл күні партия өкілдері мен еріктілер бірнеше есікті қағып, балдырғандар мен олардың анасына сыйлық жасады. Мәселен, Эльмира Серікқалиқызы мұндай тосын сыйға дән риза. Жолдасынан ерте айырылған ана қоғамда өз орнының бар екеніне риза. Бүкіл әйелдерді жаңа мейрамдармен құттықтаймын. Көп рахмет. Мерекеде жалғыз бастанылардан бөлек атана қамқорлығынсыз қалғандарға да көңіл бөлінді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Мирболат Жағыпаров, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.